Шыңқожа батыр. Шыңқожа Базарқұлұлы 1706-1770 жылдары өмір сүрген. Қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданында. Қазақ халқының жоңғар шапқыншылығына қарсы күресінде ерекше ерлік көрсетіп, Қаракерей Қабанбай батыр әскерінде таланты қолбасшы ретінде аты шығып, Тума Шыңқожа батыр есіммен белгілі болған. Орта жүз Найман ішіндегі Қаракерей руының Тума тармағынан 1727 жылы Бұланты Білеуті шайқасында жеке ерлігімен көзге түсіп, жас батыр атанған. 1730 жылы Аңырақай Алакөл шайқасына Байғанақ руларынан құралған жасаққа басшылық еткен. 1752-1754 жылдары Жетісу, Алтай, Тарбағатай өңірлерін жоңғарлардан азат ету жорықтарында дарынды қолбасы ретінде ел құрметіне бөленді. Қазақ-қырғыз арасында болған қақтығыста Шыңқожа қоршауда қалып, өз бармағын қылышпен шауып орайды да, сау қалған батырларға қазақ жерінде көмінге аманат ретінде тапсырады. Өзі сол жайлы қырғына деп аталған шайқаста ерлікпен қаза табады. Шыңқожаның денесі қай жерде жерленгені белгісіз, ал бармағы Шығыс Қазақстан облысының Аягөз ауданында Шыңқожа есіммен аталған ауылда Нарын өзенінің бойындағы төбеге көмілген. 1996 жылы Шыңқожа батырдың 290 жылдығы осы Аягөз өңірінде кеңінен атап өтіліп, бармағы көмілген жерге жаңа кесене орнатылды. Аягөз қаласындағы үлкен бір көшеге Шыңқожа есімі берілген. Кішкене тоқтала кетсек, қазақтар бір үлкен жорықта жеңіп қайтқанда Абылай хан соғыс кезінде түскен олжаны, мал-мүлік, әшекей бұйымдар, қымбат тастар, алтын, күміс барлығын өзіне алды. Әрқашан соғыста түскен олжаны әскерге бөліп таратып беретін. Бұл жолы бәрі өзіне кетті. Неге екенін сарбаздар түсіне қояр ма? Осының алдында болған шайқастарда қоқандықтар мен соғыстан соң туған ой, оларды еліртіп жүрген қара мылтықтар мен зеңбіректері. Негізі жылда жорыққа шыққанда әскердің тамағы басқада шығындар Абылай хан өзі өтейтін. Қалың әскерге мал сойып тамақтандырып отыру да оңай шаруа емес. Ол қолға түскен қазынаның бір бөлігін орда шығынына жұмсаса, қалғанына отқару, мылтық сатып алуға бел байлаған. Әскер бір бөлігі шығысқа бет алып, олжаның берілмегені сарбаздарға көңілсіз келе жатқан түрі болатын. Меркеден өтіп шу жетеміз деген күні көкжал барақ серіктеріне сыр ашты. Бұлар сол күні оңашада бұлақ бойында бір семіз байталды жығып тастап, соның жылы жұмсағын жорық қазандарына балқыта асып қойып, кешкі қоналқыда демалып жатқанда. Барақ өз қосына Шыңқожаны, Еспенбет пен Тауасарды бөлек шақырып алып: «Жігіттер, маған бір ой келіп тұрғаны», деді үшеуіне қарап. «Мына бетімізбен ел жұртқа қалай көрінеміз? Ауылға құр қол жетіп барғанымыз тіпті елден ұяттығы. Алдымыздан шыққан ағайын, қоқанды қорқытып, Ташкентті талқандап қайтқанда әкелген олжаларын қайда демей ме? Бір амалын қарастырайық. Сонда не істемек ойың бар?» Барақ мен жасы құрбы Тауасар батыр оның сөзін бөліп: «Олқының орнын толтыру қиын емес. Осыдан 2-3 бел ассаң, қырғыз ауылдары қаптап отыр. Солардан біраз жылқыла кетейік». Серіктері мұндайды күтпесе керек, бірінің бетіне бірі қарап, аң-таң болып қалды. Халықтың қалауы, ханның рұқсаты жоқ, қырғызға өз бетімізбен барып соқтықсақ, онсыз да дүрдараз елдің арасын ушықтырып жібермейміз бе? Деді мұндай барынта сарынтаны суқаны сүймейтін Шыңқожа батыр. Ой тайрай, кейде іргелес отырған Керей мен Найман да бір-бірінен жылғалысады. Не ел екені, не жау екені белгісіз, қиырдағы қырғызды аяйсың ба? Деп Барақ алып денесін селкілдете кеңк-кеңк күлді. Әзірге Тауасар мен Еспенбет қана үндеген жоқ. Бірақ олар да жүрген аяққа жүргем іле кетуге қарсы емес сияқты. Тек көңілдегі ниеттің іске асуы қалай болады? Соған ғана алаңдайтындай. Жылқыны қойшы, айдағанның алдында, ұстағанның қолында келетін жағы түкті жылқы айуанда қазір кім әкетпей жатыр? Деді Еспенбет, мұндай жорықтан ештеңе таппай. Бірақ көкжал аға, бұл тұста кімдер барын білесіз бе? Қарулы қақпанға тап болып, қан қақсап қалып жүрмейміз бе? Ол жағына шұрқ етпе. Мені әнегіннен бері не бітіріп келеді дейсің? Жол бойы кезіккен қырғыз қазақтан сол туралы сұрап келе жатқан жоқпын ба? Деді Барақ енді төндіре сөйлеп. Сұлутөрдің шығыс қапталында Жәйілхан Манаптың ауылдары отырған көрінеді. Естеріңде бар ма, кезінде Абылай әдейі жұмсағанда, мен жер шалғайлығынан Жәйілханға жете алмай қайтқан едім ғой.
Құдай бұйырса, соның сәті енді түсіп тұр. Мұны тіпті кезінде орындалмағай қалған хан жарлығы деп қарауға болады. Олай болғанда Абылайға айтар жауабымыз да әзір екен, деді Еспенбет құлшынып. Ал енді Жәйілханға келсек. Қазақты жоңғармен соғысқанда солар жақта болған қырғыз манаптарының бірі, бұл үлкен әңгіме енді, бұған тоқталмаймыз. Бұл әңгімені толық білгілеріңіз келсе, Қабдеш Жұмаділов деген ағамыздың Дарабоз деген 2 томды кітабінен табасыз. Ана кітап деген енді қазақтың исін сезесіз. Қазақтың даласынан бастап таутасымен бірге халықтың қандай кезеңде не бар боламыз, не жоқ боламыз деген кезеңі, қазақ халқының батырлардың белшесінен қан кешіп жүрген түсініп қалай аман қалғанын түсінесіз. Бұл ешқандай жарнама емес, өздеріңіз қарайсыздар. Ал енді қайта оралсақ әңгімемізге. Бірақ жорыққа бүкіл жасақ түгел бара алмайды ғой. Ол жаққа қанша адам аттанамыз? Мұнда қалғандармен қай жерде түйісеміз? Енді соның жайын ақылдасайық. Барақ бұл жағында іштей толғанып пісіріп қойған екен. Алдағы жорықтың әр қадамын қолмен қойғандай баяндап шықты. Алдағы жорыққа ат көлігі сай 100 жігіт алсақ жетеді. Мұндайда барымташы топтың жұмылған жұдырықтай шағын болғаны жақсы. Ал мұнда қалғандарымыз азын аулақ мал мен артылған қосты алып, шуға қарай жылжи берсін. Бізді өзен жағасындағы өлкеде күтсе болғаны. Шыңғожа жолдастарының сөзіне елге қоймай, әлі де екі удай күйде отыр. Әй, білмеймін-ау. Маған осы істің арты күмәнді көріне береді, деді басын шайқап. Ай, далада иен тегін жатқан қайдағы жылқы. Одан да күн суытпай тұрғанда елге жетіп алайық деп еді. Бірақ жасы үлкен Барақпен қатар құрбысы Еспенбет екеуі екі жақтап оның сөзін өрге бастырмады. Сөйтіп біраз әңгімелер болады, ақыры сол жерді тауып жылқышыларын өлтіріп алмайық, тірсектен ұрып құлатып алып кетерміз дегенге келісіп. Біраз жылқы алып кетеді. Біраз оқиғалар болады, оны қысқартып айта кетейін. Әрең дегенде Шу өзенінің жағасына жетеді. Бұл жерде жаңбыр жауып су тасып жатқан кез екен. Жолдан шаршап келген жігіттер қарауыл қойып ұйқыға кетеді. Шыңқожа батыр түс көріп ауылына жау шауып Қарашоқы деген жерінде жаумен қоршауда жүргенін көреді. Одан оянып кетіп біраз ұйықтай алмай жатады. Сөйтіп көз ілініп кеткен екен. Аттан. Жау кеп қалды. Жау қаптап келді. Тез атқа қоныңдар деген айғай шудан оянып кетті. Бұларды жау қоршап алып, өздерін екі оттың арасында қалғанын енді аңғарды.